Саламатсыздар ма? Мен Арыс қаласы номер 17 колледжінің математика пәнінің оқытушысы Қалқұтжаева Бақытгүл Әбілқасымқызымын. Менің бүгін өтетін тақырыбым нақты санның n дәрежелі түбірі және оның қасиеттері. Мақсаты: студенттерге n дәрежелі түбір туралы ұғым беріп, олардың қасиеттері туралы білім, біліктілік, дағдыларын қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін дамыту, ой өрісін кеңейтіп, алған білімдерін есеп шығаруға қолдана білуге үйрету. Студенттерді ұқыптылық пен табандылыққа, еңбексүйгіштік пен ізденімпаздыққа, тиянақтылық пен зейінділікке баулай отырып, математика пәніне деген қызығушылығын арттыру. Сендерге квадрат түбір ұғымы бұрыннан таныс. Мысалы, 25 санының квадрат түбірі 5-ке тең, өйткені 5-тің квадраты тең 25-ке болады. Яғни а санның квадрат түбірі квадраты а санына тең болатын қандай да бір сан. Тура осылай а санның n дәрежелі түбірінің анықтамасын беруге болады. А санның n дәрежелі түбірі деп n дәрежесі а санына тең болатын в санын айтады. Анықтама бойынша n дәрежелі түбір астында а тең болады в-ға. Бұл жерде а тең болады в-ның n дәрежесіне. Мұндағы n түбірдің көрсеткіші және бірден өзгеше кез келген натурал сан. А түбір таңбасының ішіндегі сан. А санынан n дәрежелі түбір табуды түбір шығару дейміз. n дәрежелі түбірдің 5 қасиеті бар. Бірінші, көбейтіндіден түбір шығару үшін әрбір көбейткіштің түбір шығарып алынған нәтижелерді көбейту керек. Яғни n дәрежелі түбір астында а көбейтілген в тең болады n дәрежелі түбір астында а көбейтілген n дәрежелі түбір астында в болады. Мысалы, 3 дәрежелі түбір астында 1000 көбейтілген 64 көбейтілген минус 27. Бұны шығару үшін біз әрқайсысын жеке-жеке түбірге аламыз. 3 дәрежелі түбір астында 1000 көбейтілген 3 дәрежелі түбір астында 64 көбейтілген 3 дәрежелі түбір астында минус 27 деп жазып аламыз. Енді ары қарай шығару үшін біздің түбіріміз 3 дәрежелі түбір болғандықтан түбір астында санды сол 3 дәрежеге келтіріп жазамыз. Сонда 3 дәрежелі түбір астында 1000 дегеніміз 10-ның кубы болады. Көбейтілген 3 дәрежелі түбір астында 64 дегеніміз 4-дің кубы болады. Көбейтілген 3 дәрежелі түбір астында минус 27 дегеніміз минус 3-дің кубы деп жазып аламыз. Енді түбірдің дәрежесі мен түбір астына санның дәрежесі бірдей болатын болса, түбір астына сол берілген санның өзі шығады. Сонда 10 шығады бірінші түбірден, көбейтілген 4 шығады, көбейтілген минус 3 шығады. Бұл үшеуін көбейтетін болсақ, жауабымыз минус 120-ға тең болады. Екінші қасиеті. Бөлшектен түбір шығару үшін алымнан және бөлімнен жеке түбір шығарып, бірінші нәтижені екінші нәтижеге бөлу керек. n дәрежелі түбір астында а бөлінген в тең болады n дәрежелі түбір астында а бөлінген n дәрежелі түбір астында в болады. Мысалы, түбір астында 64-тен 25. Бұл есепті шығару үшін әрқайсысын жеке-жеке түбірге аламыз. Яғни түбір астында 25 бөлінген түбір астында 64 болады. Бұл жерде 25-тен 5 шығады, 64-тен 8 шығады. Сонда есептің жауабы 8-ден 5 болады. Екінші мысал. 3 дәрежелі түбір астында 8 бөлінген 3 дәрежелі түбір астында 125. Бұны біз бірінші бөлшек түрінде жазып аламыз. 3 дәрежелі түбір астында 125-тен 3 дәрежелі түбір астында 8 болады. Енді бұны түбірден шығару үшін біздің түбіріміз 3 дәрежелі түбір болғандықтан түбір астына санды 3 дәрежеге келтіреміз. Бұл жерде 8 дегеніміз 2-ның кубы болады, 125 дегеніміз 5-тің кубы болады. Сонда дәрежелер бірдей болғандықтан түбір астына сол санның өзі шығады. Сонда есептің жауабы 5-тен 2 болады. Үшінші қасиеті. Түбірдің дәреже көрсеткіші мен түбір таңбасының ішіндегі өрнектің көрсеткішін қысқарту ережесі деп атады. n көбейтілген k дәрежелі түбір астында a-ның k дәрежесі. Бұл жерде k дәрежелер қысқаратта n дәрежелі түбір астында a болады. Мысалы, 6 дәрежелі түбір астында 8. Бұны шығару үшін біз жаңа үшінші қасиеттің формуласын қолданатын болсақ, бұл жерде қысқарту ережесін қолдану үшін бірінші түбір астына санды дәрежеге келтіріп жазамыз. Бұл жерде түбір астына 8 2-ның кубы болады. Сонда 6 дәрежелі түбір мен 2-ның кубы болады. Бұл жерде 6 мен 3 қысқаратта 2 дәрежелі түбір астында 2 шығады. Екінші мысал.
12 дәрежелі түбірасында v-ның 8 дәрежесі болады. Бұл жерде 12 мен 8 4-ке қысқарады да 3 дәрежелі түбірасында v-ның квадраты шығады. Төртінші қасиет. Түбірді дәрежеге шығару үшін түбір таңбасының ішіндегі өрнекті осы дәрежеге шығару керек. Яғни жақша ішінде n дәрежелі түбірасында a-ның m дәрежесі. Бұл жерде m дәрежені біз түбірдің астына енгізіп жазамыз. Сонда n дәрежелі түбірасында a-ның m дәрежесі болады. Мысалы, жақша ішінде түбірасты 3-тің 4 дәрежесі. Бұл жерде 4 дәрежені біз түбірдің астына енгізіп жазамыз. Сонда түбірасында 3-тің 4 дәрежесі болады. 3-тің 4 дәрежесі дейміз 81-ге тең. 81-ден түбір 9 шығады. Екінші мысал. Жақша ішінде 3 дәрежелі түбірасында 2-ның 5 дәрежесі болады. 5 дәрежені біз түбірдің астына енгізіп жазамыз. Сонда 3 дәрежелі түбірасында 2-ның 5 дәрежесі болады. 2-ның 5 дәрежесі дегеніміз 32-ге тең. 32 дегеніміз 8 бен 4-тің көбейтіндісі деп аламыз. 8 дегеніміз 2-ның кубы болады, яғни түбірден 2 шығады. 3 дәрежелі түбірасында 4 қалады. Бесінші қасиетіміз түбірден түбір шығару үшін түбір таңбасының ішіндегі өрнекті өзгеріссіз қалдырып, көрсеткішті берілген екі түбірдің көрсеткіштерін көбейтіндісіне тең түбірден шығару керек. n дәрежелі түбірасында m дәрежелі түбірасында a. Яғни түбірасында a-ны сол күйі өзгеріссіз қалдырамыз да екі түбірдің дәрежесін көбейтеміз. Сонда n көбейтілген m түбірасында a болады. Мысалы, 3 дәрежелі түбірасында 2 дәрежелі түбірасында 64. Бұны шығару үшін біз 64-ті өзгеріссіз қалдырамыз. Екі түбірдің дәрежесін көбейтеміз. 3 дәрежелі түбір мен 2 дәрежелі түбірді көбейтетін болсақ, сонда 6 болады. Сонда 6 дәрежелі түбірасында 64 болады. Бұл жерде 64 дейміз 2-ның 6 дәрежесі болады. Сонда түбірден 2 шығады. Енді бұл тақырып сендерге түсінікті деп ойлаймын. Бұны ары қарай нақтылай түсу үшін сендерге мынадай тест беріледі. Бұл тестті қазір ауызша шығарып көрейік. Бірінші есеп. Түбір астында 100. Яғни 100-ден түбір қанша шығады? 10 шығады. Екінші есеп. Өрнектің мәнін тап. Түбір астында 81 көбейтілген 9 көбейтілген 100. Бұны шығару үшін біз жаңа бірінші қасиетті қолданып, әрқайсысын жеке-жеке түбірге аламыз. Сонда түбір астында 81 көбейтілген түбір астында 9 көбейтілген түбір астында 100 болады. Сонда 81-ден түбірден 9 шығады, 9-дан 3 шығады, 100-ден 10 шығады. Осы шыққан 3 мәнді біз бір-біріне көбейтетін болсақ, жауабымыз 270 шығады. Үшінші есеп. 3 дәрежелі түбір астында 2 дәрежелі 729. Бұл жерде біз 5-ші қасиетті қолданамыз. Түбір астында санды өзгеріссіз қалдырып, түбірдің дәрежелерін көбейтеміз. Сонда бірінші түбірдің дәрежесі 3, екінші түбірдің дәрежесі 2 болғандықтан 2-ні көбейтсек, 6 дәрежелі түбір астында 729 болады. Бұл жерде 729 3-тің 6 дәрежесі. Сонда түбірден 3 шығады. Төртінші есеп. Жақша ішінде түбір астында 3-тің 4 дәрежесі. Бұл жерде біз дәрежені түбір астына енгізіп жазамыз. Яғни түбір астында 3-тің 4 дәрежесі болады. Ол деген сөз 81-ге тең болады. Сонда түбір астында 81-ден бізде 9 шығады. Соңғы есеп 3 дәрежелі түбір астына 1000 көбейтілген 125 көбейтілген 729. Бұл жерде біз бірінші қасиетті қолданып, әрқайсысын жеке-жеке түбірге аламыз. 3 дәрежелі түбір астына 1000 көбейтілген 3 дәрежелі түбір астына 125 көбейтілген 3 дәрежелі түбір астына 729 деп жазып аламыз. Бұл жерде түбіріміз 3 дәрежелі түбір болғандықтан түбір астына санды 3 дәрежеге келтіреміз. Бұл жерде 1000 дегеніміз 10-ның кубы болады. 125 дегеніміз 5-тің кубы болады. 729 дегеніміз 9-ның кубы болады. Сонда бірінші түбірден 10 шығады, көбейтілген 125-ден 5 шығады, 729-дан 9 шығады. Сонда 3-ен көбейтетін болсақ, 450 болады. Бұл тақырып сендерге жақсы түсінікті болды деп ойлаймын. Және сендер үй тапсырмасы ретінде 11-ші сыныпқа арналған анализ және алгебра бастамалар деген кітаптан 77-ші есеп пен 80-ші есепті шығарамыз.